Жамбыл облысында шөбі науқаны қыза түсті. Шөбі шүйгін, меркі, мойынғым, шу аудандарында жәрменке ұйымдастырылып жатыр. Мал азығын аймақтағы шаруалар осы аудандардан тасиды. Алайда шөп бағасы мен жол шығынын қалтамыз көтермейді деген кейбірі көмек сұрап әкімдікке барды. Шабындық жерлері қутағырға айналған шаруалар жүздеген шақырымнан шөп тасып шығынға батамыз дейді. Ал қысқы мал азығы әлі дайын емес. Дабыл қаққан малшылар шөп тасуға көмек сұрап әкімдіктің алдына келді. Ол жақтан бері тасу үшін көлік керек. Бір машина камаз жалдау үшін 500 мыңға камаз жалдаймыз. Ал шөбі шүйгін меркі ауданында жағдай мүлде бөлек. Жүздеген гектар жерге жоңышқа еккен шаруашылық басшысы шөп былтырғыдан көп шықты дейді. Екінші мәрте орғанда біріншіден екі есе көп өнім жинаған. Қазір орылған шөп алқап басынан 600 бен 1000 теңге аралығында саудалануда. Гектарына басқа облыстарда, басқа өңірлерде 200-ден ең жоғарғысы 200 түк. Алып жатса, міне біздер қазір 400-500-ге пландап отырмыз. Қазір әкімдік азды көпті малы барларға алқап басынан арзан бағамен шөп деп әкетуге үгіттеуде. Өйткені ішкі сұранысты жауап бітпей, шөп сыртқа саудаланбауы тиіс. Ал жәрменкеге түскен мал азығын басқа ауданнан келген шаруалар бірден сатып алуда. Қазір 82%-ын аудан негізгі көрсеткішін дайындап үлгерді деп есептесек болады. Онымен қоса бізде мына табиғи шабындықтарымыз бар. Ол жерден қазір 4000 тоннадай пішен дайындалып отыр. Қазір ауданда шабындық алқаптардың тізімі жасалуда. Жаздың бір күні қыстың 40 күніне азық болады. Қазір ауыл тұрғындары осындай арғатыздың маңының бәрін шауып алуға тырысуда. Қамыс құрақты былай қойғанда бұған дейін орақ түспейтін жантақ, алабота секілді алқаптарға да шалғы түсуде. Бұрынғыдай заман емес. Матарымен турап берсе мынау жерден артық. Ал ауылдағы кей тұрғындар жәрменкеде шөп қымбат сатылып жатқанын айтады. Сондықтан қыстан малды аман шығару үшін өзінше амалдауға көшкен. Мына егін жағаларынан сондай арқың ішінен жаңағы су аққан жерлерден шауып жинап арбамен тасып көлікпен тасып жатқандар көп ондайлар. Жалпы Жамбыл облысында дайындалған мал азығының көлемі 1.300.000 тоннаны құрайды. Ал аймақтағы бар малды қыстатуға 1.712.000 тонна шөп қажет. Қазір ол көрсеткіш 80%-ға орындалған. Сәбит Әлдебай, Ғайнайдар Құлып, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы.